Ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығында прокурорлар балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында мектепке дейінгі және орта білім беру ұйымдарында тексеріс жүргізді. Нәтижесінде кәмелетке толмағандардың құқықтары мен мүдделерін өрескел бұзу, қорқыту фактілерін жасыру, санитарлық өртке қарсы, ақпараттық, қауіпсіздік және терроризмге қарсы қауіпсіздік туралы заңнама талаптарын сақтамау бойынша фактілер анықталды. Қадағалау органының актілері бойынша білім беру ұйымдарының 147 лауазымды тұлғасы тәртіптік және әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 43 миллион теңге бюджет қаражатының ұрлануына қатысты сотқа дейінгі екі тергеп тексеру басталды. Оның 10 миллион теңгесі бюджетке қайтарылды.